Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Осыдан екі ай бұрын жөндеу жұмыстарына жабылған мектепке дейінгі білім беру мекемесі әлі күнге дейін бүлдіршіндерді қабылдамай отыр. Себебі белгіленген мерзімде құрылыс жұмыстары аяқталмағаны былай тұрсын, тіпті басталмаған да. ArcelorMittal Теміртау өндіріс ошағында жарылыс орын алып, 40 жастағы жұмысшы зардап шекті. Денесінің 45% күйік шалған азамат қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Енді үміт әрине бар, бірақ та оның күйігі өте үлкен көлемде және олардың глубинасы, тереңдігі өте үлкен сондықтан. 12 қыркүйек күні күллі мұсылман қауымы үшін ұлық саналатын Құрбан айт мерекесі басталады. Кенді шаһардың мұсылмандары аталмыш мейрамды қалай қарсы алмақ? Бүгінгі топтамада толығырақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Осыдан екі ай бұрын Ақбота балалар бақшасы жөндеу жұмысына жабылған болатын. Алайда мектепке дейінгі мекемеде осы уақытқа дейін құрылыс жұмыстары тіпті басталмаған да. Балабақша басшылығы бәріне міндеттеріне салғырт қараған мердігерлер кінәлі дейді. Мәселенің мән-жайын біздің түсіру тобымыз біліп қайтты. Әсем Саматованың тұңғышының жасы 4-тен асқан. Алайда мектепке дейінгі мекемеге барудың орнына білдіршін барлық уақытын өз қатарластарымен емес үйде өткізуге мәжбүр. Себебі осыдан 2 ай бұрын жөндеу жұмыстарына жабылған мекеме әлі күнге дейін бірде-бір баланы қабылдаған жоқ. Жаңбыр жауса төбесінен су сорғалайтын ғимараттың іші ылғал дейді ата-аналар. Сол екінші этаж жаңбырда, кейін жаңбырда ағады ол. Ағатын нәрсе ол, істеуге керек, енді солай қалай бітірге, қашан бітіреді ол, әлі білмейміз. Енді налар қалай отырады, ішінде сырысты, ағылатыр, абойдан бәрімізден ағылатыр ол крыша. Істемесен, уже екінші жыл солай крыша істемеген. Шілде айында жөндеу жұмыстарына жабылған Ақбота балалар бақшасының құрылысы белгіленген мерзімде бітпей қалды. Соның салдарынан бүлдіршіндерге есігінде айқара ашпады. Тамыздың дәл ортасында аяқталуы қажет болған жұмыстар осы уақытқа дейін тіпті басталмаған да. Іргетасы 1986 жылы қаланып, кеңес өкіметі тараған тұста 8 жыл бойы қаңырап бос тұрған ғимаратқа тек 2004 жылы ғана жөндеу жұмыстары жүргізілген. Содан бері тек ішкі әрлеу, әктеу жұмыстары ғана жүргізілген. Мекеменің төбесінен жаңбыр жауса су сорғалайды. Мені осы жерлерден түгел ашық тұр. Қазір осы жерден жамбыр жауатын болса, осы жерден сірә су кетеді. Себебі мына төбе ашық тұр қазір. Балабақшаның жөндеу жұмыстарына жарияланған конкурс бірнеше рет өткізілген. Алайда бұл жолы мекеме басшылығы қажетті жұмыстарды жасауға жеке кәсіпкерлерді емес, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі фирмасын таңдапты. Олардың жұмысын техникалық бақылаушы, сарапшы мамандар күнде келіп қадағалап тексереміз дейді. Себебі бұған дейінгі делдалдар келіссөздерге қол қойса да мемлекеттің қазынасынан бөлінген қаражатты асынып, басшылық өкілдерімен саудаласуға дейін барған. Істемеймін деген сосын біз айттық, арызды предписание жазып істемейсіз кетіңдер деді, сотқа береміз деді. Договор бойынша ол, дефект бойынша бәрі әдемілеп істеп беру керек, тапсыру керек. Ол бәрі үкіметтің ақшасы. Бір теңгеге дейін бәрі санап береді ол бізге. Солай деді болды. Енді қазір жұмыстарды атқарайын деп жатқан компания, ол оны білмеймін мен, белгісізмін, білмеймін. Олар қалай жұмыс істейді, оны мен қадағалап жүремін, болды. Мекеме басшылығы бұған дейін қол қойылған келіссөздерді бұзған жауапсыз жеке кәсіпкерлерді сотқа берген, аузы күйген үріп шеді дегендей, екі кәсіпкерден опық жеген басшылық енді жауапкершілігі шектеулі серіктестігі фирмалармен жұмыс жасамақшы. Олар мекеме басшылығына хабарласып, құрылыс материалдары дайын депті. Попались недобросовестные подрядчики, солармен расторгнули договор. Біз олармен сотта сұрадық, болмаймын, ол уақытта біз басқалымен қайттан шығуымыз неге порталға. Сол отын бәрі уақыт қой оның бәрі. Определенный өздерінің правилары бар. Солай біз оның сосын уже екі подрядчикпен соттасып, біреумен выиграли, екіншісінен уже на екіншілерге подали. Енді үшінші шықты, олар кеше ғана бізге звондады, күллі материал дайындап қойды. Қаз келеміз, жаңа ғана звондап келе жатырмыз.
Осылай деп ақталған басшылық өкілдері мердігерлер 1370 шаршы метрді құрайтын мына шатырдың үстіңгі қабатын ауыстырып, суағарларды қайта жөндемек. Балабақша басшылығы жөндеу жұмыстарына шамамен 5 миллион теңгедей қаражат жұмсалады дейді. Сондай-ақ мектепке дейінгі мекеменің жөндеу жұмыстары 2 аптаның ішінде толығымен аяқталады деп уәде беріп отыр. Сол кезде балаларды да қабылдаймыз дейді. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal теміртау өндіріс ошағында газ жарылып, бір жұмысшы зардап шекті. 40 жастағы азамат бірден Мақажанов атындағы травматология және ортопедия облыстық орталығына жеткізілді. Дәрігерлер қазір жұмысшының өмірі үшін күресіп жатыр. Айтуларынша, жарақаттанған аурудың күйігі өте терең. Денесінің 45% күйік шалған жұмысшы қазір жан сақтау бөлімінде жатыр. Кенішті жарақаттанған жұмысшыны Мақажанов атындағы емханаға түнгі сағат 3-тердің кезінде алып келген. Оның денесі қатты жарақаттанған. Дәрігерлер аурудың 2-ші және 3-ші деңгейлі күйікке шалдыққанын айтады. Зардап шегушінің денесінің 45% күйіп кеткен. Қазір ақ халаттылар оның өмірі үшін күресіп жатыр. Енді үміт әрине бар, бірақ та оның күйігі өте үлкен көлемде және олардың глубинасы, тереңдігі өте үлкен, сондықтан өміріне әрине қауіп бар. Ішкі ағзалар аман ба? Ішкі ағзалар аман. Мамандардың айтуынша, пациенттің ішкі органдарына аса қатты зақым келмеген, бірақ денедегі терең күйіктер із-түссіз жоғалып кетпейді. Себебі күйік тер астындағы майды ерітіп жіберген. Ал ArcelorMittal теміртау компаниясы басшылығы бұл жағдайды бар болғаны келеңсіз оқиға дейді. В ночь с 3 на 4 сентября на участке 42-тің ішінен 4-не қараған түні конвертерлық цех бөліміне учаскелік аралық шөміштерді дайындауда металлургиялық комбинатта газ жарылысы орын алды. Оқиға салдарынан отқа төтеп беруші жұмыскер күйік алды. Дәл қазіргі уақытта кәсіпорында комиссия жұмыс орнында болған келеңсіз жағдайға тергеу жүргізіп жатыр. Цехтар мен комбинаттар штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Осылай деп жауап қатқан металлургия комбинатының басшылығы өкілдері зардап шеккен жұмысшының отбасына ақшалай компенсация беруге уәде беріп отыр. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймақ бойынша ағымдағы жылы 585 нысан заңдастырылған. Жыл соңына дейін 192 жылжымайтын мүлікті ресмилендіру жоспарланып отыр. Еліміз бойынша Қарағанды облысы мүлікті заңдастыруда 4-ші орында тұр. Әсіресе Бұқар Жырау мен Асакаров аудандарының шенеуніктері берілген тапсырманы 100% орындаған. Алайда бұл көрсеткіштерден қалыс қалған аудандар да жоқ емес. Мүлікті заңдастыруда Приозерск қаласы мен Ақтоғай және Қарқаралы аудандары артта қалып отыр. Аталған үш аймақ бойынша 2016 жылы бірде бір мүлік ресмилендірілмеген. Қарағанды қаласы мүлікті заңдастыруда алға шыққан. Соңғы 8 ай ішінде 233 мүлік заңдастырылған. Ал Жаңаарқа ауданы бойынша құны 87,6 миллион теңге болатын 79 нысан. Жезқазған қаласы бойынша құны 307,6 миллион болатын 58 нысан. Теміртау қаласы бойынша құны 447,8 миллион теңге болатын 44 нысан заңдастырылған. Соңғы 8 айдың ішінде заңдастырылған мүліктің сомасы 4,5 миллиард теңгеге жеткен. Аймақ басшысы сала басшылары мен жауапты мамандарға қағазға қарап отыра бермей, артта қалған аудандармен жұмысты белсендірек жүргізуді тапсырды. Это один из таких важных показателей, по которым Бұл өте маңызды көрсеткіштердің бірі. Бұл сіз бен біздің жұмысымыз, ал халыққа берілген үлкен мүмкіндік. Бұған ешқандай да саяси жағынан қараудың қажеттілігі жоқ. Бұл экономикалық жағынан туындаған мүмкіндік. Тек соны дұрыс пайдаланбай отырмыз. Сондай облыс әкімі өңірде үгіт насихат жұмысын жүргізудің ерекше қажеттілігіне тоқталып өтті. Шенеуніктерге халыққа мүлікті тегін заңдастырудың қаншалықты қажет екенін түсіндіру жұмыстарын тоқтатпауды тапсырды. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города.
Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жалпы саны 22 жобаны бекітті. Осыған байланысты аймақтық үйлестіру кеңесінде Теміртауда меншікті дыбыс жазатын студия ашуда қарастырылған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Сарапқа түскен жобалардың ішінде көпшілігі бұрыннан жұмыс атқарып келе жатқан несиесі бар кәсіпорындар. Кәсіпкерлердің пікірінше, шетелдік валюта өскендіктен бизнестеріне де дағдарыстың салқыны тиген, тіпті кейбірі үлкен шығынға да ұшыраған, алайда шаруасын аяғынан тұрғызып, қайта жүргізу тиіс. Қазір біз жаңа құралдар сатып алып жатырмыз. Оған да біраз қаржы кетті. Біз енді оларды орнатып жүргіземіз деп отырмыз. Бүгінде жұмысымызды жалғастыру үшін 250 миллион теңгедей қаржы керек. Біздің жобамызды қолдауларыңыз сұраймын. Бұқаржы аудандағы шатан шаруа қожалығы егін егу және жинау үшін арнайы техникалар алуды көздеп отыр. Ал ZLTD жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз кәсібін кеңейтіп, тауарларын Ресейге экспорттау жоспарлауда. Компания тұрмыстық техникалық бұйымдар жасауды қолға алған. 2010 жылы біздер техникалық бұйымдарды қайта өңдеп шығара бастадық. Біз болашақта ел ішінде тауарларымызды төмен бағамен саудаға шығаруды көздейміз. Сапалы тауар шығаратынымызға кепілдік беремін. Жобамызды қолдасаңыздар екен. Жиын барысында кәсіпкерлер кеңес мүшелерінен ұсынылған жобаларға субсидияның уақытын созуды сұрады. Жақында Қарағандыда жеңіл және жүк көліктерін техникалық байқаудан өткізетін орталық ашылмақ. Ал Теміртауда сыртқы киімдер тігетін және қайта өңдейтін шеберхана құрылуда. Облыс әкімі барлық жобаны қолдап, кәсіпкерлерге табыс тіледі. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар биыл Құрбан айт мерекесін ерекше атап өтпек. Қыркүйектің 12-сінен бастап мұсылмандар Алла разылығы үшін 3 күн ішінде құрбан шалатын болады. Сонымен қатар діни мерекеге орай ұлттық ойындар ойнатылып, жәрменке де ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ концертті бағдарламалар да жоспарланған. Бұдан бөлек көпшілік құрбандық мал шалғанда тазалықты да ескерген дұрыс дейді имамдар. Құрбан айт мұсылмандардың ең ұлы мерекесінің бірі. Бұл мейрамда адамдар мал шалып, өздерінің ғибадатын өтейді. Қаламызда құрбан шалуға үш орында арнайы қасапхана дайындалған. Олар Көкпекті елді мекенінде және Резников көшесі 18, Складкая көшесі 1 мекен жайында орналасқан. Көкпекте қасапханамен қоса жәрменке мен концертті бағдарлама өткізу де көзделген. Құрбан малы айт намазынан кейін ғана шалынады. Құрбан айттың бірінші күні облыстық орталық мешіт ауласында спорттық сайыстар да ұйымдастырылмақ. Өткен жылдағыдай қазақша күрестен біріншілік болады. Арқан тартудан, сосын кір көтеруден және де қол күресінен биыл сондай біріншіліктер жарыстар өткізбекпіз. Осы мешіттің алдындағы өткізілетін жаңағы шарада халықтар ассамблеясының мұсылман өкілдерінің бәрі атсалысады. Сонымен қатар мешіт алаңқайында ерлерге, әйелдерге және балаларға үш кигіз үй тігіліп ас беріледі. Бұл кигіз үйлерді қаламыздағы үш мешіт өздері тігеді. Оған қоса түрлі диаспоралар ұлттық киім киіп, өздерінің ұлттық тағамынан көпшілікке дәм татқызады. Бұл жолғы мейрамның тағы бір ерекшелігі мешіт ауласында жәрменкеге де орын белгіленген. Онда таза адал тағамдар, түрлі қолөнер бұйымдары сияқты заттар сатылады. Көпшіліктің пікірінше, бұл мерекені аса құрметпен қарсы алған дұрыс. Құрбан шалу. Алланың разылығы үшін істелінетін нәрсе ғой, әрбір істелінетін нәрсе Алланың разылығы үшін істелінетін нәрсе. Сондықтан ол өте маңызды әрі жақсы мереке болып саналады ислам дінінде. Құрбандық шалдым деп артықшылық жасап қоймау керек қой, шектен шықпау керек те бір жағынан. Әрбірінде бір нәрсенің шегі болады ғой. Оны құрбандық шалып жатырмын, жақсылық болады деп артық кетпеу керек бір жағынан. Үйде шелпек пісіреміз, бауырсақ пісіреміз, дайындалып дастархан басында. Әрдайым өз болып тұратын нәрселер ғой бәрі жылда жылда. Иншалла Алла нәсіп етсе бір жақсы бір құрбан шалып ауыз бекітіп осы Арафа күндерден бастап дұға етіп барлықтарымен жаңа жақсы ой пікір жаңа жиналып кімнен біреуді ренжіткен болсақ бәрімізден кешірім сұрап татуласып солай алдымен бисмилламен сою керек құрбан айттың бірінші күні. Ең абзалы деп айтылады ғой. Бүкіл бәле, бүкіл жамандық осы қанның жаңа несімен жуылады ғой.
қыркүйектің 12-сінде кешке құрбан айт мейрамы шалқыма концерт залында жалғаспақ. Мұнда әр мешіттен келген барлық ұлттың Құранды жаттаған 12 жасқа дейінгі балалары өз қабілеттерін көрсетеді. Ал қыркүйектің 14-інде Үштөбе елді мекенінде жасөспірімдер арасында Жігіт Сұлтаны ұйымдастырылмақ. Бас имам бұл жолы құрбан шалуға ниеттенген жандарға тазалықты қатаң сақтауды ескертеді. Жаңабек Нарев, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Теміртау хоккей клубымен жолдастық кездесу өткізген Сарыарқа 2-1 есебімен жеңіске жетті. Бұл қос ұжым үшінде жаңа маусым алдындағы соңғы жаттығу ойыны. Қыркүйек айының 10-шы жұлдызынан бастап екі команда да чемпионаттағы ойындарын бастайды. Кездесуде есепті теміртаулықтар ашты. Ойынның 16-шы минутында Александр Ханжининен келген шайбаны Сарыарқа қақпасына Дмитрий Орлов салды. Ойынның 1-ші бөлігінде жанкүйерлер салынған жалғыз шайбаны ғана тамашалай алды. Кездесудің 2-ші бөлігі де тартысқа толы болды. Теміртау хоккейшілері қарсыластарын өз алаңдарына жібермеу үшін бар күштерін салды, ал қарағандылықтар бұл жағдаймен келіспеді. 2-ші периодтың соңғы секундтарында Иван Исаев теміртаулықтардың қақпасынан саңылау тапты. Хорошего не могу сказать, пора бы уже выигрывать. Жолдастық кездесу болсын, кез келген ойында барымызды салып ойнаймыз. Бүгінде жігер танытудың арқасында нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Жанкүйерлердің сенімін ақтау керек. Жаңа маусымда жарқын жеңістерге қол жеткіземіз деп ойлаймын. Ойынның 3-ші бөлігінде де кездесу қарқыны дей түсті. Қос команданың ойыншылары да бар білгендерін салды. Дегенмен бұл күні қарағандылықтардың бабы келісті. Сергей Твердохлебов 48-ші минутта Теміртау қақпасына кездесудегі жеңіс шайбасын соқты. Жеңіліске қарамасын теміртаулық команданың ойыншылары кездесу нәтижесіне көңілдері толатындығын айтты. Ойыншылар бар күштерін салды. Ешқандай да кінә арта алмаймын. Өкінішке қарай ұтылып қалдық. Көп жағдайда қарымта шабуылдарды өткізіп алып отырды. Қателік жасап, өз қақпамызға шайбада арттық. Сарыарқа хоккей клубының бас жаттықтырушысы кездесуден кейін жақсы әсер алғандығын айтты. Жіберілген қателіктерге қарамасан, Владимир Епанчинцев ойынға көңілі толатындығын білдірді. Кроме одного момента, это реализация моментов. Көп мүмкіндіктерді пайдалана алмадық. Жаттығу барысында ол жайттарға баса назар аударатын боламыз. Қорғаныстың жақсы үлгісін көрсете білдік. Жалпы айтқанда қарсылас та біз де жақсы ойын өрнегін көрсете білдік. Жолдастық кездесу қос ұжым үшінде чемпионат алдындағы соңғы ойын болды. Қыркүйектің 10 күні Қарағандылықта Ресей жоғарғы лигасы чемпионаты аясында алғашқы ойындарын өткізетін болады. Рязань қаласында Сарыарқа жергілікті ұжыммен күш сынаспақ, ал теміртаулықтар алғашқы ойындарын өз алаңдарында өткізеді. Металлургтер алматылықтарды қабылдайтын болады. 2-1 теміртаулық Шахтер Болат пен Шымкенттік Қыран арасындағы кездесу дәл осында есеппен аяқталды. 1-ші лига командалары арасындағы Қазақстан чемпионатының 20-шы туры арқалық ұжым үшін нәтижелі болды. Кездесудің алғашқы бөлігінде қарсыластар бірін-бірі аңдысып шабуылға күштерін салмады. Теміртаулықтар қарсыласын алаңда мықта орналасты. Дегенмен алғашқы қауіпті сәт Шахтер Болат қақпасының маңында орын алды. Бұрыштамадан көтерілген допты қақпаға бағыттаған қонақтардың соққысын қақпашы Хамит Матаев қайтарды. Үзіліске дейін командалар есеп ашпады. Мұндай нәтиже қос команданы да қанағаттандырмайтын еді. Ойынның 2-ші бөлігінде жанкүйерлер белсенді ойын өрнегін тамашалай алды. Алғашқы голды Болат ойыншылары салды. 71-ші минутта дәл пас алған Владислав Васильев Қыран қақпашысымен бетпе-бет шығып, Бекзат Жақсыбайұлын қапада қалдырды. Арада уақыт өтпей төреші қонақтардың қақпасына 11 метрлік айып соққысын тағайындады. Салқын қандылық танытқан Владислав Ахмеев есепте еселеп, командасының нәтижесін арттыра түсті. Кездесудің 80-ші минутында төреші кезекті пенальти тағайындады, бірақ бұл жолы Болаттың қақпасына. 11 метрлік соққыны дәл орындаған Евгений Нохрин есеп айырмасын бір допқа дейін қысқартты. Кездесу барысында Рафаэль Хамидуловтың ұжымы мықтылық танытты. Төрешінің соңғы сықырығы 2-1 есебімен Шахтер Болаттың жеңісін тіркеді. Және хабарымыздың соңында хабарландыру. Пришахтинскіде қыркүйектің 6-сы күні бір тәулік бойына ауыз су болмайды. Себебі Қарағанды су компаниясы бұл күні су құбырларының желісін жөндемек. Атап айтқанда 23-ші ықшамауданда Тихоновка станциясында Әуезов, Демьян Бедный, Суриков, Распорядительный, Огородный сияқты көшелерде де су жіберілмейді. Сонымен қатар Итеровский, Рудничный 2-ші 5-жылдық, Секімбаев, Куйбышев көшелерінің су құбырлары да жөндеуден өткізіледі. Сол себепті Қарағанды су компаниясының өкілдері тұрғындарға бір күндік ауыз су қорын жинап қоюды ұсынады.
Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.